Қазақстанда май шелпек орындар мен лауазымды қызметтерді қайта бөлуге жол берілмейді. Отандық бизнес өкілдерімен Ақордада кездесу өткізген президент өз сөзінде осылай деді. Мемлекет басшысы 4 ай бұрын дәл осылай Қазақстандағы бизнес өкілдерімен кездескен еді. Сол кездегі сөздерін бүгін тағы да шегелеп айтты. Яғни ол әрі қарай ашық экономиканы қалыптастыруға күш салатынын жеткізді. Адал, ашық ережелері бар саясатты жалғастыратынын мәлімдеді. Сондай Қасым Жомарт Тоқаевқа құқық қорғау органдарының ескі әдіспен жұмыс істеуі ұнамайды екен. Оның пікірінше, құзырлы органдар тым жақсы кәсібін дөңгелетіп отырғандардың тамырына балта шауып жүр. Президент мұны жоюды тапсырды. Алаяқтармен күреске де назар аударған мемлекет басшысы 5 маусымда өтетін жалпы халықтық референдумның маңыздылығын тілге тиек етті. Қазақстанды құруға кірістік. 5 маусымда республикалық референдум өтеді. Ата заңымызға өзгерістер енгізіледі. Біз 2 республика мемлекеттік басқару үлгісіне көшеміз. Халқымыз осындай бет бұрысты кезеңде ел болашағын айқындауға тікелей атсалысатын болады.